Hayırlı gün kadirmendi körermen, Almaty arnasının tikeli eferinde jañalıktar studiyada. Men Kayrat Sabitbek ulu jäne äriptesim Bulbul Kalnırqızı. Hazır köretindermiz. Almaty'da janar jağarmay saqtaytın rezervuarlar mañayı örtke oranda. Tilsiz jaudan töngirekke kaup siyildi mi? Zardap şekkender bar mı? Resey NATO'nun Ukrayna'a karu-jarak jetkizuüne tosqaul jasauın jalgastıra bermek. Resey men Ukrayna arasındağı kaqtıgıstın 71-ci gününde kanday oqiğalar boldı. Peru'de jerlengeli jatkan ayel tirilip ketti. Ol öz janazası kesinde tabıttın kaqpağın kağıp belgi bergen. Almaty'nın Aynabulağı ıkşamaudanında avtokölikten yer adamının mäyiti tabıldı. Marhumnın ölümüne onun janında bolğan 1989-cı jılğı azamat küdükti dep tanılıp otır. Aldın ala boljamğa säykes kılmısqa iki adamın arasındağı janjal sebep boluu mümkün. Qazır atalğan iske qatıstı sot medicinalıq sarıptamasa jürgizilip jatır. Joyqın jarılıs bolsa, tırgındar zardap şegu mümkün. Almaty'da keşe keşke öndiris ortalığında bolğan ört avtocisternadan tutanğan. Al onun kasında 150 tonnalık rezervuar turğan. Eğer tötenşelikler der kezinde hareket etpegende saldara mülden basqaşa bolar et deyit mamandar. Oqiğa orında bolğan әріптесім Әлібек Шынтемір айтсын. Лезде лап берген тілсіз жауды тізгіндеу үшін төтеншеліктердің толық бригадасы тұс-тұстан көбік атқылап, барынша отты өшіруге тырысқан. Автосистернадан бастап жанып, кейін көрші 80-90 тонналық сестерналарды шарпыған. Өрт сөндіру қызметкерлерінің сөзінше, соңғы уақытта болған ең ірі өрт оқиғаларының бірінде тұрмыз қазір. Жаңа ғана көз алдымызда бұл өртті ауыздықтап үлгерді, бірақ өрт сөндіру қызметкерлерінің айтуы бойынша олардың оқиға орнына келгендегі басты мақсаты міне мына ірі резервуардағы жанар жағармай майын сақтап қалу болатын дейді. Өйткені өрт бұған көшетін болса ірі жарылыс болады және басқа да резервуарларға көшу мүмкін деп отыр. Жанармай толы сестерналарға жақындау мүмкін болмады. Алайда аздаған уақытта қызыл жалынның соңғы ошағын әрең өшірді. Өрт аумағына алғаш келген қызметкер қызыл жалынға жақындаудың өзі мұң болды деп отыр. Келген кезде мына жерде автоцистерна толықтай жанып атты. Дәлірек айтқанда қасына жақындауға мүмкіндік болмады, өйткені оттың жоғары температурасына байланысты. Өртті ең басты тізгіндеуді ойлайсың да, потом уже бәрі біткеннен кейін барып уже ойлап отырасың үйдегілерді и жұмыстың осындай қалыпты екен. Жоқ, былай айтқан кезде андай қатты қорқыныш болған жоқ. 100-150 тонналық жанармай толы резервуарлар маңындағы өртті жақыннан өшіру мүмкін болмады дейді мамандар. Өйткені жарылу қаупі тым жоғары болыпты. Мұндайда бригада алыстан атқылау тактикасын қолданады. Ағымдағы жылдың 4-ші мамыр күні сағат 20 сағат 10 минутта 101 номер арқылы жаңағы жанар жағармай құю цистернасының жануы деген ақпарат келіп түсті. Цистернаның жануы орын алған және де көршілес орналасқан жаңағы неме темір жол цистерналарына көшу орын алып атқан. Мамандар өрттің шығуына қауіпсіздік ережелері сақталмауынан деген болжам жасап отыр. Өрт сөндіру алаңына ең алғаш келген қызметкерлердің сөзінше өрт мына автоцистернадан бастап шарпыған. Олардың сөзінше 80 шаршы метр болатын өртті тізгіндеуге жалпы 100-ден астам өрт сөндіру қызметі және 31-лік ауыр техника жұмылдырылды дейді. Ең бастысы абырой болғанда жапа шеккендер жоқ, өрт дәл қазір тізгінделіп деп отыр. Жетісу ауданындағы Ангарская 97А мекен жайындағы өндірістік аймағына қатысты қазір тергеп тексеру басталды. Ал нақты себебін арнайы комиссия анықтайтын болады. Әлібек Шынтемір жақсылық тілеп берген Алматы арнасы. Ресейден алкогол өнімін заңсыз тасымалдап жүрген жеке кәсіпкер анықталды. Ол көлемі 567 литр болатын 766 бөтелкені әкеліп дүкендерге өткізген. Заңсыз әрекетті анықтаған әділет департаментінің мамандары тауарды дер кезінде жойып, кәсіпкерге ірі көлемде айыппұл салды. Сала мамандарының хабарлауынша соңғы бір жылда заңсыз тасымалданған құны 2 миллион 300 мың теңге болатын тауар айналымы тәркіленген. Олардың басым бөлігі тұрмысқа қажетті заттар мен балалар ойыншықтары екен. Акция осы жылы 3-ші мамырдан 20-ші мамырдың аралығында өткізіліп жатыр. Кез келген 10 жастан жоғарғы қатысушылар аталған акцияға қатысуға ниет білдірсе болады. Осы мораторий уақытында мораторийдің талаптарын сақтала отырып, әділет департаментінен 6 кезектен тыс тексеріс жүргізілді. Яғни тексеріс ол тауар таңбаларының иелерінің арыз шағымдары негізінде.
Еске салайық, елімізде шағын және орта бизнес иелерінің тауарды сырттан қандай жолмен әкелгені туралы тексерілмейді. Ол үшін мемлекет басшысы 3 жылға дейін мораторий бекіткен. Мақсат жас кәсіпкерлердің жұмыстарына қолдау көрсету. Десе де, бұл тек шағын және орта бизнес иелеріне ғана қатысты. Ресей НАТО-ның Украинаға қару-жарақ жеткізуіне тосқауыл жасайтынын тағы ескертті. Украина билігі Ресейді зымырандық терроризм жасады деп айыптады. Ал халықаралық ақпарат көздері бұған дейін күллі көкке ұшқан Мариупольдегі драма театрында қаза тапқан адам саны 300 емес, одан да көп болуы мүмкін деген мәлімет таратып жатыр. Жуырда ғана Біріккен Ұлттар ұйымының араласуымен Украинаның Мариуполь қаласынан 300-ден аса тұрғын эвакуацияланған. Мәскеу билігі қалада қалған халықты қауіпсіз жерге шығару үшін гуманитарлық дәлізді кеңейтуге уәде еткен еді. Алайда бүгін Украинаның қорғаныс министрлігі Мариупольдегі Азовсталь зауытына қайта шабуыл жасалғанын мәлімдеді. Сондай-ақ Украина Ресейге зымырандық терроризм жасады деп айып тақты. Ресей зымырандарын кез келген уақытта еліміздің кез келген қаласына жіберетінін анық айталамыз. Ресейдің зымыран арқылы жасап отырған бұл әрекетін терроризм деп айтуға толық негіз бар. Бұл Украина халқының үрейін күшейту үшін жасалып отыр. Ал Ресей әскері Львовтағы электростанциясынан бөлек Украинаның басқа да аймақтарына 15 зымыран жіберген. Мәскеу сүңгуір қайық арқылы калибр зымырандарымен жасалған шабуылдарды да растады. Осы арқылы Ресей бұдан былай Украинаға қару-жарақ жеткіземін деген НАТО-ның техникасы жойылатын болады деп ескертті. АҚШ пен оның НАТО-дағы жақтастары Украинаға қару жіберуді жалғастырып жатыр. Солтүстік тынық мұхитындағы альянсына Украина қарулы күштеріне көмектесу үшін қару мен материалдық құралдарына келген кез келген көлік құралы жойылады. Ал шетелдік агенттіктердің зерттеулерінде наурызда қоршауға алынған Мариупольдің драма театрында қаза тапқандар саны 600-ге жуықтайды деген мәлімет тарап жатыр. Бұған дейін Украина билігі театрда 300 адам құрбан болғанын мәлімдеген еді. Айта кетсек, қанды қақтығыстар басталғалы бері Украинада 3000-нан аса бейбіт тұрғын көз жұмған. Назкен Еркін, Рустам Аралбаев, Алматы телеарнасы. Өз жаназасында оянып кеткен әйел табыттың қақпағын қаққан. Перуде өлді деген 36 жастағы азаматша өзінің тірі екенін білдіру үшін белгі беріп, дыбыс шығарған. Кейін туыстары полиция мен дәрігерлерді шақырып, оны ауруханаға жеткізіп, талайда әйелдің денсаулығы күрт нашарлап, бірнеше сағаттан соң қайтыс болыпты. Қазір марқұмның туыстары дәрігерлерді өлім мен кома жағдайын ажырата алмаған үшін сотқа беріп жатыр. Ел жаңалықтарынан, ұлттық спорт пен киноны дамытуға бюджеттен бөлінген қыруар қаржы игерілмей қалған. Бұл мәселені Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев көтерді. Мәселен, өткен жылы отандық фильмдерді қолдау мен дамытуға ұлттық қордан 3,3 миллиард теңге аударылған еді. Алайда осы ақшаның тек 34% ғана пайдаға асқан. На развитие массовых и национальных видов спорта. Бұқаралық және ұлттық спорт түрлерін дамытуға шамамен 1,7 миллиард теңге бөлінген болатын. Осы сомманың жартысы игерілмей қалды. Бұл дегеніміз қыруар қаржы мақсатты түрде бөлінген, бірақ жартысы игерілмеді. Сонымен қатар Мәулен Әшімбаев кіші арал мәселесіне алаңдаушылық танытты. Сенат спикері аталған аймақтағы судың деңгейі төмендесе, жағдайдың апатқа дейін жететінін қатаң ескертті. Бүгінде бөгеттің 200 метрі шайылып кеткен. Сондықтан тез арада күрделі жөндеу жұмыстарына 5 миллиард теңге қаржы табу керек. Қызылорда облысының әкімдігі 5 миллиард теңге сұрап отыр. Енді ондай стратегиялық сұрап үшін бұл енді көп қаржы емес шығар. Енді биылға 500 миллион теңге сұрап отыр. Соны біз енді экология министрлігінен резервтен қарастыруға тырысайық. Бірақ күзде келесі жылдың бюджетін қараған кезде қалған соманы тауып беруге жұмыстейік. Елімізде жүргізуші куәлігін алғандар саны 58%-ға қысқарған. Ол туралы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының басқарма төрағасы Сүйеніш Әбділдин мәлімде. Мұндай көрсеткішке теориялық емтихан тапсыратындар үшін арнайы биометриялық жүйенің енгізілгені әсер еткен. Алайда жүргізуші куәлігін беру процедурасының қатаңдатылуы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында кезекті көбейткенін айтады. Себебі бірінші емтиханнан сүрінген курсанттар сынақтан сәтті өткенше орталыққа бірнеше рет келеді. Сондықтан жүктемені азайту үшін өңірлерде қосымша орталықтар ашу жұмысы жүргізіліп жатыр.
для получения водительского удостоверения. Сіздер білесіздер, жүргізуші куәлігін алу үшін алдымен теориялық емтихан, содан кейін практикалық емтихан тапсыру қажет. Біз қазір автодром паркін жаңартып жатырмыз. Енді кішігірім апат болған күннің өзінде автокөлік курсант емтиханды тапсырды ма, жоқ па, оны дұрыс көрсетеді. Өйткені жаңа автодромдар GPS арқылы жұмыс істейді. Қазіргі таңда 14 мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жаңғыртылған. Алматыда Ұлы Жеңіс күніне орай мерекелік концерт өтті. Іс-шара барысында Шекара академиясының курсанттары әскери ұрыс түрлерін көрсетіп, жеңіс әндерін орындады. Мақсат отан қорғаудағы жасампаздықтың ерлігін жас ұрпаққа дәріптеу. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қолдауымен өткен жеңістің 77-ші көктемінде соғыс ардагерлері де бой көрсеткен. Ал ұйымдастырушылар майдан алаңында ерлігімен есте қалған батырлардың есімін ұлықтау үшін мәдени іс-шараларда жиі өткізуді қолға аламыз дейді. Еліміз, Қазақстан еліміз сол соғыстың жеңгенінің арқасынан 77 жыл аспанымыз ашық, бейбітшілік өмір сүріп жатырмыз, дамып жатырмыз, өсіп жатырмыз, көбейіп жатырмыз, санымыз өсіп, сапасы өсіп жатыр, әл-ауқатымыз күшейіп жатыр. Сондықтан жеңіс күнін ұмытпайық. Бүгін қазақ киносының өкілдері қазақ фильм аумағында тал егіп акция өткізді. Іс-шараға отандық фильмнің ардагері Асанәлі Әшімов бастаған майталмандар мен аталған саланың жас мамандары қатысты. Өз заманында Шәкен Айманов бастаған бұл істі жалғастыру әр қайсымыздың адами борышымыз дейді жиналғандар. Жалпы үлкен сабақ бұл. Ертең жеміс ағашы болса, оның әрбір жемісін жеген сайын сол еккен адамға сауап жазылады. Ал егер оның көлеңкесінде біреу кішкене аптығын басып демалатын болса, оның өзі үлкен сабақ. Бұл іс деген өте бір ұлағатты іс, кейінгі ұрпақ үлгі алатын. Сондықтан сол өнерпаздарды бағалап жатқан осы киностудияның басшысы Ахан Сатаевтан бастап осыны ұйымдастырған барлық азаматтарға үлкен алғысымды білдіремін. Елім заман болсын, заман тыныш болсын. Акцияны өткізуге қазақ фильмінің басшылығымен қатар жастар ұйымы ниет білдірген. Олар бүгінгі іс-шараға 80 түп көшет әкеліп отыр. Ізгі іске атсалысуды абырой санаған жастар мұндай акция әлі де жалғасады деп сенеді. 10 үйеңкі, 10 емен, 10 сирен, 10 павлония және 30 алма ағаштары. Қазақта жақсы сөз бар ғой. Бір жылдығын ойлаған халық бидай егеді. 100 жылдығын ойлаған халық ағаш отырғызады. Ал 1000 жылдығын ойлаған халық білімді ұрпақ тәрбиелейді дейді. Құрметті көрермен, бөлісер ақпар әзірге осындай. Қорытынды жаңалықтарда қайта жүздескенше.